Қайырлы күн көрермен, қыстың қамын жазда ойла демекші, бүгін қысқа арнап алмадан қақ жасайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен бізге тақтай және де жуылып тазаланып алған алма қажет болады. Мендегі үйде шамалы желінбей қалған алмалар, соның барлығын қолданып жібердім. Алма турағанда ең маңыздысы пышақтың өткірлігі, сондықтан да пышағыңызды алдын ала шамалы өткірлеп алыңыз. Содан кейін өзімізге керек алманы алып, ортасынан екіге бөліп, мейлінше жұқа етіп тураймыз. Неғұрлым жұқа етіп турасаңыз, біріншіден жақсы кебетін болады, тез уақытта кебетін болады, және де кепкеннен кейін ішінде кепкен кезде су қалмаса, көгермейтін болып, қысқа дейін жақсы сақталатын болады. Егер сіз қалың қылып кесіп қойсаңыз, жаңа кепкен кезінде ішінде су қалып қойса, в дальнейшем ол көгеріп кетуі мүмкін. Сондықтан да мейлінше осындай көлемде, осындай жұқалықта кессеңіздер абзал. Құрметті көрермен, және де тағы да айта кететін жайт, егер менің арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде менің арнама кіріп көріп, видеоларымды қарап, ұнаған видеоларыма лайк басып, комментария қалдырып, және де тіркелуді ұмытпай, колокольчик кнопкасын басуды ұмытпаңыз, себебі қазіргі таңда жазда қысқа арналған заготовкалар жасалып жатыр, оның барлығын рецептін салатын боламын, және де көптеген лайфхактар, көптеген советтер салатын боламын. Сондықтан да менің видеоларымды жіберіп алмас үшін міндетті түрде колокольчик кнопкасын басуды ұмытпаңыз. Және де бізге осындай себет қажет болады. Себетке біртіндеп қатарынан тізіп қойып шығатын боламыз. Бір-бірінің үстіне шығып кетпесін, сонда жақсы кебетін болады. Басында мен өзім жайып бастағанмын, содан кейін қайынсіңліме беріп, мен өзім алмалардың екінші түрін, екінші партиясын турауды бастадым. Бұл бізде полукольца түрі, ал енді қазір круглый түрін кесіп үйрететін боламын. Бұл түрі де өте оңай, алманы ешқандай ортасынан бөлмей, осылай домалақ күйінде кесе бересіз. Қалыңдығы шамамен осындай болу қажет. Бұл қаққа алманы кез келген түр жарай береді. Қызыл алма, сары алма, жасыл алма, кішкентай алма, үлкен алма, кез келген түрі жарай береді. Міне, қалыңдығы осындай болу қажет. Содан кейін барлығын жайып шығатын боламыз. 1-2 күннің көлемінде кеуіп шығады.